Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, ардақты ағайын, Нартай Аралбаұлы YouTube каналында кезекті сұхбат. Бүгін де онлайн, өйткені біздің спикеріміз қазір Түркістан қаласында, бірақ біз қашанғыдай халыққа ақпаратты бірінші болып жеткізуге тырысамыз. Солай болып та жатыр, сондықтан заманның игілігінде осылай қолданамыз. Бүгінгі біздің спикеріміз QMed инновациялық медицина палатасының президенті Әкім Тұрсын. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Әкім Мырза, алғашқы сауал былай. Қазір осыдан қателеспесем бір ай бұрын бүкіл әлем омикрон штамы келді, басталды, бұл қатты жұғады, масқара деп шулаған болатын. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы да дәл осылай шулап жатыр. Бізде мынау жаңа жылдан кейін, қаңтардың басындағы оқиғалардан кейін бәрі ұмытылғандай көрінген, омикронның қайда екенін білмей қалдық қой тіпті қазір. Иә. Сөйтсек, мінекей кешеден бері Нұр Сұлтан қаласы қызыл аймаққа кірді. Кешенің өзінде ғой, демек бүгін бе қателеспесем 9 мыңнан астам адам бір күнде жұқтырды ауруды. Бұл өте көп. Омикрон соншалықты қорқынышты ма? Бұл не штамм сонда? Енді Нартай, басынан айтып келеміз ғой, бұл коронавирус кетпейді, арамызда қалды дедік, ол түсінікті. Енді омикрон штамы шыққан кезде, естеріңізде болса, былтырғы жылдың тамыз айынан бастап Сингапур, Великобритания, Ұлыбритания бәрі айтты, болды. Енді COVID деген нәрседен қатты қорқпаймыз, оны маусымдық тұмау ретінде қарастырамыз деп сол позицияға көшті толық. Енді осы тұста омикрон штамы келген кезде, шыққан кезде оның ерекшелігі неде? Оның ерекшелігі жаңа контагиозность дейміз, жұғу дәрежесі өте жоғары. Мысалға краснуха дейміз, желшешек деп айтып жатады ғой. Кор деген қызылша дейміз. Солардың жұғу контагиозность осы вирустың ішінде ең жоғары солар еді. Ал бірақ мынау омикрон штамы одан да жоғары болып тұр. Жұғу дәрежесінен жоғары. Яғни ПЦР тест тапсырсаңыз, бәрінен оң нәтижелі ПЦР шығады. Енді бірақ мұның бір ғалымдардың бәрінің айтып жатқаны бір қуантары, бұл қатты үлкен клиникалық ондай қауіп бермейді. Ауырады, жаппай ауырады. Кәдімгі тұмаумен мысалы үйде бір адам ауырса, баласы, балашаға үлкен шал бәрі ауыр шығушы еді ғой бұрын. Тура сол секілді барлығы дегерлік осымен ауырып жатыр. Балалар болсын, үлкендер болсын, бәрі ауырып жатыр. Бұның бірақ қазір қарасаңыз, мысалға бізде бүгін 9200-ге жуық, 9122 ауырған адам ПЦР положительный шықты. Оның ішінде ол ПЦР-ын тексеріп анықтағандарымыз ғана. Ал қаншама бәрін ПЦР алатын болсақ, ол өте көп, одан да көп шығады. Әлем сонымен ауырып жатыр. Бірақ енді қарасаңыз, Европаны салыстыратын болсақ, мысалы, ауырып жатқан адамның сол ПЦР-ы оң нәтижелі шыққан, соның 10% ғана ауруханаға, емханаға жүгінген. Бірақ оның ішінде больницаға, жаңа ауруханаға жатқандарының өзі проценті төмен. Ал енді ең қауіпті қорқынышты летальность дейміз ғой, қайтыс болуы, ол да төмен болып тұр. Сол жағынан қуантады. Ал енді барлығы, бұл енді бұрын біз жаппай тұмаумен сезонды, маусымдық тұмаумен ауырып кете беруші едік қой, сол кезде мән бермейтін біз. Бірақ енді мынау коронавирус болғаннан кейін ол мән беріп ауыртатындай болды. Бүкіл әлемді жапты, қаншама адамдарымыз кетіп қалды арамызда. Енді бұны сол коронавирус деп қарамай, енді бұған тұмау ретінде қарау керек. Жақсы. Мына нәрсе. Былай қарасам, 2 жылдан кейін қайталанып жатқан сценарий сияқты көрінеді. Әлемнің қазір дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы шулағанда да мысалы 2019-да да осылай Қытайда басталды, 2019-дың желтоқсанынан бастап масқара белең алып кетті. Омикрон сол коронавирустың штаммы да дәл сондай деңгейге келе жатыр, өкінішті. Мына нәрсені сұрайыншы, бұл неге қыста белең алды бұл штамм? Бұл штамм неге? Өйткені қараңыз, мысалға бізде басқа штамдар шыққан кезде бұрын бізде карантиндік режимдер көп болатын. Тіпті мысалға дельта штамм бізде былтырғы жыл жазда пик болды. Тіпті Ухан штамның өзі 20-шы жыл жазда бізде өте үлкен пик болды. Сол уақытта олар келді бізге, да? Ал енді қазіргі таңда ол неге әлемге бірден тез тарап кетті? Өйткені бұрынғыдай шектеу ережелері жоқ. Мысалға карантин бір елден бір елге ұшпайды деген нәрсе жоқ.
ол бір елден мысалы бір адам алып келсе, мысалы енді қазір айтып жатыр, бір адам түшкірсе 100 адамға дейін жұқтыра алатындай сондай контагиозности бар деп. Сол жұғу дәрежесінің жоғарылығына байланысты бұл тез тарап кетті. Оның үстіне бұның тағы бір не қылатыны әлем ғалымдарының көбісінің бір сүйіншілеп дейміз ба, жоғалде бір қуантып, бір көңілге үміт ұялатып айтатын сөзі жеңіл түрмен ауырып кетеді. Сосын жаппай ұжымдық иммунитет, жер бетінде ұжымдық иммунитет қалыптасады деп айтып жатыр. Яғни вакцинациядан да жылдамырақ ұжымдық иммунитеттің қалыптасуына әсер етеді деген сондай тұжырымдар жасап жатыр. Жақсы. Енді мына сауал сұрайық. Қазір менің айналамда да жалпы көрермендерде осындай жағдай бар деп ойлаймын. Мынадай адамдар көп болып жатыр. Көбісінде әлсіздік бар. ПЦР тапсырған жоқ көп адамдар, оны нақты айтуға болады. Әлсіздік бар, жөтелі бар, тоқтамайтын көрермендердің айналасында да адамдар болу керек, оны қазір қарап отырса. Жөтелі бар, тоқтамайтын, температура, әлсіздік болады. Бір максимум бір аптаның көлемінде ауырады, содан кейін ары қарай бәрі жазылады да кішкене жөтелі болып, ары қарай қайтадан емделіп кетіп жатқан адамдар бар. Бұндай көп. Осы омикрон ба? Әбден мүмкін. Әбден мүмкін. Неге десеңіз, ол омикронның осы симптомдарына келеді. Енді омикронда қазір енді кішкене бір үрей деп кейде бір қарайтын мәселе, бұл жерде балаларға қарау керек, балаларға мән беру керек. Әсіресе балаларда енді ол қорқытқанымыз емес. Жалпы тұмаудың жалпы осы тыныс жолдарының ауруының ішінде балаларға қауіп төнетін, балаларда мынау дейміз, стеноз болады. Мынау дыбыс нелерінде сол жерде фарингит дейді. Фарингит болады, сонда анау сырылдап демалады, ауа жетпейді. Сол жерде анау дыбыс жарғағындағы перделер ісініп, сол жерде воспаление болады да, сол кішкене ауа өткізбейді. Жаңағы оттек жетіспейді деген сол сондай көрсеткіштер болады. Сондай симптомдар болатын болса, егер мынау енді былай айтқанда лающий кашель дейді ғой, анау үрген сияқты жөтел болатын болса, балаларда оны бірден мән беріп емханаға көрсетіп, немесе температурасы көтеріліп жаңағыдай тыныс жетіспеушілігі болатын болса, бірден жедел жәрдем шақырып жедел қызмет көрсету керек. Енді оны мысалға үйде болатын болса, жаңағы небулайзер дейді, басқалармен де қолдануға болады жаңағы стенозды алу үшін, бірақ оны да өз бетінше жасамау керек. Бұл кезде ата аналарға айтатынымыз, әсіресе мамашалар, мынау қазір интернеттен бәрін алады дағыны, жаңағы небулайзерге өздері береді, ал қосады, басқасын қосады дағыны өздері жасай береді. Олай жасамасын, жасамаңыздар. Оны егер сіздің дәрігеріңіз жазып берсе, қайсынан қанша тамшы қолдану керек, қайсын қалай қолдану керек, сол кезде ғана қолданған дұрыс. Ал басқа уақытта мән беріп енді бір қатты қорғатындай ештеңесі жоқ. Жақсы, сіздің сөзіңізден түсінгенім, омикрон жұқса балалардың тамағы, үлкендердің, енді үлкендер енді айта алады ғой, мен демала алмаймын деп, балалардың да мынау дыбыс жарғағы мына жерлері ісінедіре дем жетпей тұншығып қалуы мүмкін, дұрыс па? Иә, дем жетпей мысалы лающий кашель деген симптом бар, анау жөтелгенде бір құрғақ жөтел болады, анау демалған кезде сырылдап, мынау именно мынау өкпеден емес, мынау тамақтың тұсынан жаңа ауа жетпегеннен естіледі. Сондай симптомдарды байқаса сол кезде мән беріп бірден, ал басқа уақытта басқа симптомдарда енді ол көбінде жеңіл өтіп кетіп жатыр. Қазіргі таңда айтайын мен сізге, талай адам ауырып кетті. Мысалға сол омикрон штамм болу керек. Өйткені ол маусымдық тұмаудың келетін уақыты бізде мынау қараша айының басында басталатында, сосын мынау күн жылып баратқан кезде қаңтар ақпан айының соңына қарай маусымдық тұмаудың келетін уақыттары осы еді негізі. Ал мынау қазір енді қаңтардың басы желтоқсанда басталып кетті. Енді бұл омикрон штамм болуы мүмкін. Мына нәрсе, жаңа сіз айтып қалдыңыз ғой, енді бұл тұмау секілді бізбен бірге өмір сүретін болады бұл штамм да, жалпы коронавируста дедіңіз. Ендеше медицина палатасының президентінің айтуы бойынша ешқандай карантиндік талап керек емес, бәрін аша салайық, ақыры бұл тұмау сияқты өмір сүре береді деуге бола ма, жоқ па? Негізі біз ол карантиндік режим талап дегендерді біз әу баста да айттық қой. Мысалға ол мысалға мектептерге жібермей қойған күннің кезінде мысалы автобустарды көрдік, самолеттарды көріп жатырмыз. Ол нонсенс та, қарап отырсаңыз. Мысалға айтады, арақашықты сақтаңыз дейді, аэропортқа баратын болсаңыз, ол тығыз бәрі кіріп жатыр.
маскалык режимди кириңдер, самолеттен шишпей отурдуңдар дейт, бирок поездга кирсеңиз бир купеде жаткан адамдардын баары маскасыз жүрөт деген сыяктуу. Сондай нерселерди эскере отуруп, ул карантиндик режим энди ул басында ул эч кандай бир результат беретиндей жагдай эмес. Сондуктан басында айттым, бул шыны керек, ону мен күрөшүп, осы мен өмүр сүрүп үйрөнүмүз керек. Мисалга, неге сол карантиндик локдаун, карантиндик шектеулерди мисалга жагы Англия неге колдонбайт, Сингапур неге колдонбайт? Бәрі олар қазір мысалға жалпылама қосып жіберді. Сезондық тұмау ретінде қараңдар. Ол жерден де адамдар мысалға маска тағып жүру керек. Маска таққанда біз естеріңізде болса, бірінші коронавирус келген кезде айттық. Маска ол сау адамға көмектеспейді. Масканы тағу керек ауырған адам. Ол түшкірген кезде немесе жүдірген кезде жаңағы вирус сыртқа шығып кетпеу үшін шығады, маскадан да өтеді. Бірақ көп бөлімі, былай жалпақ тілмен айтсақ, 100 вирусты түшірген кезде шығатын болса, сіз маска тағып алсаңыз, оның ішінен бір 8-9 шығуы мүмкін. Оның жұғу дәрежесі азайды. Енді бір мәселе бар. Мен ауру емеспін деп айта алмайсыз. Сондықтан маскалық режимді ұстайтынымыз, ол сен мүмкін ауырып атсаң, түшкіріп атсаң, немесе бір дене қозың бір бейжайды сезінсең, тіпті сенде болмауы да мүмкін. Өйткені сен вакцина алдың, немесе алдындағы ауырып кеттің. Сен тасмалдаушы болуың мүмкін. Сол үшін ғана маска тағамыз. Сол маскалық режимді сақтап жүрсек болды. Жақ, омикронды айтып қалдық қой қазір. Желіде мынадай да пікір айтылып жатыр. Қазақстанда үлкен митингтер өтті. Үлкен жаңағы соңында арандатушылар деді, қарулы қақтығыстар болды деді. Дәл осындай саяси қозғалыстар болып өткен кезде әдейі жасалып жатқан жоқ па? Аяқ астынан ойбай вирус шықты үйде отырыңдар деп деген пікірлер айтылуда. Демек сіздің сөзіңізге қарасам, бұл бүкіл әлемді жаулап бара жатыр, сондықтан бұдан саяси азықтар іздемеу керек па? Енді біз енді саясаткер емеспіз, жалпы маман ретінде айтсақ, ол шындығында, шын мәнінде ол бар вирус, айттық қой. Ол штамм деп айтамын, штамм қазір расында да бәрін жаулап бара жатыр ма? Жаулап бара жатыр, ол бар, ол рас. Бұның астында енді бір саяси астар іздеудің керегі жоқ. Неге? Өйткені біз мысалға жаңа айттық қой, 9122 адам бүгін болған, ол ПЦР-ын қабылдап үлгерген адамдардың ғана көрсеткіші. Ал мүмкін 20 мың, мүмкін 100 мың адамдар осы нәрсенің тасымалдаушысы болып жүр, бірақ ПЦР алынған жоқ. Көрдіңіз ба? Сондықтан бұл вирус бар вирус. Бұл дәл қазір бұның астынан енді саяси астар іздеп, не ешқандай бір олай ойлаудың керегі жоқ деп ойлаймын. Маман ретінде бұл вирустың рас барына. Жақсы. Енді мына нәрсе, біздер мәселен, мен өзім екі рет қазбақты алдым, екі компонентінде егілдім, айналамыздағы адамдарда егілді, әріптестеріміз де егілді. Демек, біз омикронмен ауырмаймыз, біз тек тасымалдаушы болуымыз мүмкін ба? Мүмкін. Кепілдік бар ма? Сіз ауырмайтыңызға? Жоқ, ауырмайтыңызға, сіз қазбақты алсаңыз да, Pfizer-ді алсаңыз да, қайсысын алсаңыз да, сізге кепілдік жоқ, сіз ауырмайды деген. Сіз жеңіл түрмен ауруыңыз мүмкін. Кәдімгі тұмау сияқты, тіпті сізде жаңа жөтелде болмауы мүмкін, тек қана сәл ғана әлсіздік сезінуіңіз мүмкін. Сіз де ойлайсыз, бүгін күні бойы мен жұмыс істедім де шаршап қалдым деген. Немесе тіпті сіз оны тіпті сезбеуіңіз де мүмкін, бірақ сіз тасымалдаушы бола аласыз. Көрдіңіз ба? Ал мүмкін ауруыңыз да мүмкін. Ол жаңағы адамның әр адам өзінің иммунитетіне байланысты. Тап қазіргі ол антидененің болуы бір бөлекте, сіздің организміңіздің қазіргі қаншалықты тамақ жеп жүрсіз, қаншалықты қозғалыстасыз, қаншалықты сіздің қан айналым жүйесі мықты, иммунитетіңіз мықты жауап бере алады, соған да байланысты. Енді мына сауал жарайды. Екі вакцина алдық, енді қазір ревакцинация жасау керек деп жатыр. Үшіншісіне егілу керек деп. Бұл керек нәрсе ме, жоқ па? Енді бұл ревакцинация жайлы алдында да талай айтып жүрміз. Бұның өзі ревакцинация жайлы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өзі оны қолдап, соны нақтылап шегелеп қойған жоқ. Күмәнмен қарайды. Күмәнмен қарайды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өзі. Оны өздері арнайы бір регламент беретін протоколмен мынандай деп әлі айта қойған жоқ. Енді түбі айтатын болар ревакцинация. Өйткені ковидке қарсы вакцинаның қазіргі таңда ешқайсысы, бір вакцинадан басқасы ешқайсысы толық клиникалық протоколдардан, жаңағы дәлелдік медицина дейді, доказательный медицинаның этаптарынан өткен жоқ. Одан өткен тек жалғыз бір ғана вакцина, ол Pfizer. Бүкіл протоколдарын өтіп дайындап өткені. Қалған ешқандай да бір вакцина, AstraZeneca-мыз болсын,
воз мойындап аткан, спутник болсун, казак болсун, шайсал өткөн жок. Сондуктан ревакцинация деген маселени бул көп кажет эмес. Мен өзүм колдонбайм. Жаксы. Энди әлі күн мынандай пікір айтылады. Мен бұл сұрақты бүгінге дейін сұрамадым, шын айтам, бірақ бүгін сұрайыншы мен осыны. Былай дейді, мен өзім жиындарда болғанда да бір екі адамдардан естідім, айтты маған. Мен егілгенде де өзің көресің ғой, Нартай дейді. Осы коронавирус вакцинасын алған адамдар енді бұл жаңағы әлемде адам санын азайту үшін жасалып жатыр. Енді бұны егілген адамдардың бала шағасы болмайды, балалары болмайды, бітті дейді. Бұл қайдан шыққан пікір, бұл не өзі? Енді негізі бұл пікірдің анау оның да бір арасында халық айтса, қалып айтпайды дейді. Бір белгілі бір өсек, анау шөп, жел тұрмаса шөптің басы қозғалмайды. Ол жерде бір негіз бар. Ол жерде негіз қайдан шықты, білесіз ба? Мынау Спутник вакцинасы келген кезде айтылды. Ол жерде жүктілерге салуға болмайды. Жүктілікті жоспарлайтын болсаңыз, немесе Спутник вакцинасын прямо инструкциясында болды. Вакцинасын салсаңыз Спутникті 6 айға дейін жүктілікті жоспарламаңыз дейді. Неге деген сұрақ болады? Осы кезде вакцинаның түріне байланысты. Казвактан ондай қауіп болмайды. Неге? Жоспарлай беруге болады. Болады. Неге? Өйткені Казвак ол тұрған вирусты алып өлтіреді. Сөйтеді де барлық тізбектерін қалып тастатады да сіздің организміңізге 100 өлген вирусты енгізеді вакцина ретінде. Ол сіздің организміңізде көбеймейді. Ал енді Спутниктің жасалу технологиясын қарасаңыз, ол басқа вирус ДНК-лы екі тізбекті басқа вирусқа әкеліп, жаңағы С белогын әкеп жалғап коронавирустың, сөйтіп сіздің организміңізге мысалы 10 вирусты енгізеді. Ол сіздің организміңізге енген Спутник ол көбейеді. Көрдіңіз бе? Аденовирус ол көбейіп сіздің клеткаңыздың деңгейінде сөйтіп барып иммунитет қалыптастырады. Сондықтан ол жерде қауіп бар. Сол жерде ойлану керек. Қай вакцинаның түрін аласыз. Ал мысалға Pfizer ол көбеймейді организміңізде. Бірақ ол кәдімгі жаңағы Спутникке әкеп жалғаған белокты олар коронавирустан кесіп алады дағыны, соны арнайы криокамерада минус 80 градуста сақтап алып келеді дағыны, соны ерітіп, жайқала деген алып сіздің организміңізге салады. Бұл сізге көбеймейді. Ал жаңағы Спутник ол көбейеді. Бұл күмәнді дейтін сол. Сондықтан ол вакцинаның түріне байланысты бұл жерде. Ал сіз Казвакты алсаңыз, немесе Синовакты алсаңыз, Қытайдан келген, Хаят деген келді мысалға араб әмірлігінен, ол да сол Синовактың технологиясымен жасалған. Ол баяғы сол ескі технология тексерілген, бірнеше жылдан бері тексерілген технологиямен жасап шығады. Енді бұның бір қызығын қараңыз. Мысалға дәл қазір омикрон штамына қарсы вакцина жасау керек болатын болса, омикрон штамын алады да, соны көбейтіп өлтіреді да, Казвак жасап бере алады. Синовак сізге жасап бере алады. Бүгін шыққан штамға ертең жасап бере алады. Ертең емес, енді 2-3 аптаның көлемінде. Ал қазіргі мынау қараша айынан бастап шығып жатқан Казвактың барлығы ол Дельта штамымен шығып жатыр. Бұл баяғы Ухандық штам емес. Ал Спутник те олай жасай алмайды. Ол технология соған келмейді. Ухандағы баяғы С реактивті белогын алып жалғағанмен сол технологиямен қалатын болды. Сондықтан сол вакцинаның түріне қарау керек. Жақсы. Ең тиімдісі Pfizer деп 100% айта аласыз ба? Ең тиімдісі Pfizer жоқ. Ең тиімдісі мына вакцина деп ешқайсысын айта алмайсыз. Неге дегенде Pfizer ол әлем мойындады. Ол енді ВОЗ-дың тізімінде тұр. Сіз шетелге шыға аласыз. AstraZeneca-ның технологиясы тура Спутник сияқты. Оны да әлем ВОЗ мойындап отыр. Pfizer алсаңыз, сіз шыға аласыз шетелге. Сол үшін ғана керек, сол үшін ғана ертең қолданады. Ал егер шын мәнінде сіз организміңізге дұрыс болсын, өзіңіздің ең жаңа медицинада мынадай термин бар, малоинвазивный дейді да. Аз қалай айтсам екен, сіздің организміңізге зияны аз деген нәрсе. Ең сол малоинвазивный вакцина бізде ол Казвак пен Синовак. Хаят. Ал қалғандардың барлығында ол енді белгілі бір дәрежеде несі бар, қауіп бар. Жақсы. Так, түсінгенім, қараңыз. Синовак пен Хаятвак бір вакцина. Иә. Сосын бізде Спутник бар. Сосын біреулер енді Pfizer алды.
Sosun men sekilde karapayım kazakta kazba kaldı. Mene törtü var. Енді ревакцинация жасау керек деген әңгіме онсыз да айтылып жатыр. Қайсысын алғандар, қай вакцинаны мен ревакцинация жасау керек, өйткені екі компонент қайталаудың қажеті жоқ деп жатыр ғой. Иә. Енді бастайық. Қазбаға егілгендер қайсысын алсын, үшіншіге алу керек болса міндеттесе. Спутниктен басқасын бәрін. Спутник алғандар. Оларға да спутниктен басқасын бәрін. Синовак пен Хаятвак. Оған да айтылайын, спутниктен басқасын бәрін. Pfizer. То же самое, спутниктен басқасын бәрін. Енді сіз спутник Ресейден шығатын болғасын қарсы отырсыз ба? Жоқ, Ресейден шығатын емес, оның жасалу технологиясына байланысты. Жасалу технологиясына байланысты. Егер статистиканы қарасаңыздар, вакцина алғандардың ішінде ауырғандардың көбісі процентке шаққан кезде спутник алғандар. Летальный исход болғандардың ішінде көбісі де сол спутник алғандар. Вакцинадан кейінгі осложнение болғандардың ішіндегі пайызы көбі сол спутниктен. Егер сіз спутниктің орнына AstraZeneca алсаңыз, ол да сондай болады. Өйткені ол да сол технологиямен жасалған. Көрдіңіз бе? Ал енді көбісі енді бұдан былайғысында Қазақстанда қаламыз дейтіндер Қазвакты алатын болар. Ал енді ревакцинация бізде бір компонентпен салады ғой. Біреуін ғана салады, екеуін салмайды. Сондықтан енді көбісі Pfizer-ді алуға тырысады деп ойлаймын. Өйткені ол жаңа шетелге шығу жаңағы командировкасы болсын, немесе қыдырып барып келетін болса да әлем мойындаған вакцинасы деп соны алып жатыр. Мысалға тіпті қажет болып жатқандар, мысалы анау көрші Өзбекстанға барып, ақысын төлеп салып келіп жатқандар бар. Жақсы. Енді мына нәрсе түйін болсын. Сіз медицина саласындасыз ғой, сондықтан жаңа министрлеріңіз құтты болсын. Ажар Гиня. Ол кісі туралы ақпарат білесіз бе? Сіз енді Біртановпен сәлеміңіз түзу болғанын білемін. Алексей Цоймен қоярда қоймай қырқысқаныңызды білемін. Міне үшінші министр келді. Ажар Виният деді. Біз сізбен біздің осы ақпарат алмасу кеңістігіміз пайда болғалы. Бұл кісі туралы не айта аласыз? Енді мен бұл кісі жайлы бұрынғы істеген жұмысын енді мынау послужной список дейміз ғой, соны қарайтын болсаңыз, енді барлық этаптан өткен, яғни жаңағы учаскелік дәрігерден бастап, педиатр дәрігерден бастап, ең бастысы мамандығы педиатр. Енді қанша этаптың бәрін өтіп келді, жаңағы президенттік басқару ісінде де болды, министрлікте неше уақыт вице-министр болды. Енді бұл кісінің мінезі жетпей қалуы мүмкін көп нәрсені, енді еріксілер сияқты қойыңдар, тоқтатыңдар деп айтуға затайлы ғой. Бірақ енді компетентность дейміз, енді уақыт көрсетеді. Бірақ осы күнге дейінгі жасаған жұмыстарында, істеген істерінде ол жақсы көрсеткіштермен келген. Енді бұл жерде бұл кісіге енді алдағы уақытта жұмысына сәттілік тілейміз. Енді ең бастысы осы медицина саласының бүкіл саясатын айқында бағыттап отыратын осы министрдің жауапкершілігінде ғой. Ең бастысы жауапкершілікті мойнына ала алып дәрігерлерді қолдаса деп мен сондай үлкен үмітім бар. Сондай жаңа посыл дейді ма, сондай бір өтінішім деймін ба. Өйткені мысалға Біртанов мырза мамандарды, медицина мамандарын жақсы қолдады. Цой мырзаның ол кісі мықты менеджер болғанымен, бірақ мамандарға көңіл бөле алмады, сөзін сөйлей алмады. Мүмкін енді жаңағы коронавируспен күреспен ми ашып жүр деген ақтау бар, бірақ дегенмен де көңіл бөлу керек еді. Неге десеңіз, мысалға мынау медицина саласындағы келген саясатта белгілі бір протокол болсын, белгілі бір реформа жасайтын болса, соның барлығын жасайтын қатардағы дәрігерлер. Сондықтан Ажар ханымға осы дәрігерлердің үнін тыңдап, дәрігерлердің сөзін сөйлесе, өзіңіз білесіз, мысалы Асхат мырза Аймағамбетов білім министрлігі. Анау Семейде бір кісіні көшеге талақ деуге шығарып еді. Қандай үлкен жақсы көтерді. Түсіндік. Мына нәрсе жаңағы бұл сөз түйін болатын, бірақ сұрай кетейінші, медицина саласында осындай бөлінушілік бар ма не? Сіз айтып қалдыңыз ғой, ең бастысы Ажар Ғиният қызының мамандығы педиатр ғой дедіңіз. Неге? Неге дегенде, былай ғой, педиатрлар да мысалға дәрігерлер, педиатр дәрігерлер күліп балаға қарап, мысалға оңай жеңіл сөйлегенмен, балаға әдемі көрінгенмен,
Bırak olar balağa ukol salatın kez, dər salatın kez de ol ayamay. Dərin salat. İçesine bala jazılat. Osunday pediatrlarda osunday bir karakter var da. Ol sırt közge, kazır bizge, bärimizge ol ayel zatı bolup körünüwü mümkün. Köbüsü onu mensinbeuü mümkün. Bırak iske kelgen kezde jañağı pediatr dep toxtaytınım sol. Al хирургтар олар енді арсын күрсін, эмоция давай болды, ішің ауырып тұрса ашып көру керек деген сияқты. Сондай характер солай қалыптасады да. Жақсы. Педиатрлар күліп тұрып, бетіңе қарап тұрып, арқаңызға укол салып, емдеп шығара қояды да. Жақсы. Рахмет көп-көп. Рахмет. Ормаңыздар. Сау болыңыздар.